Украинада соңғы мәлімет бойынша қызылшадан бұл 5 адам көз жұмған. Былтыр жұқпалы ауру бұл елде 18 науқаста жалғыштырған болатын. Жаңа жыл басталғалы 3 апта ішінде 3450 украиналыққа қызылша жұғып үлгерді. Оның 2000-ға жуығы бала. Өзіміздің елде де бұлдыққа қызылша жұқтырудың 594 жағдайы тіркелді. Жартысынан көбі 14 жасқа дейінгі балалар. Негізінен қызылшаға қарсы уақытында егілмеген балалар ауырып жатыр. Бүгін айналадағы жағдайларды ескеріп, облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің эпидемиологтары семинар өткізді. Бақша мектеп басшыларына жұқпалы дерт туралы жан-жақты ақпарат берілді. Бұл түс көргенде, жөтелгенде, әңгімелескенде жұғады. Және де науқаспен қарым-қатынаста болған адамдар, яғни екпе алмаған адамдар 100% бұл аурумен ауырады. Қызылшаның алдын алу шараларын айтатын болсақ, тұрғындарға, ата-аналар назарына өз балдарын осы қызылшаға қарсы 1 жастан 6 жасқа дейінгі екпелерін анықтап, және де сонымен қатар 30 жасқа дейінгі тұлғалар өз екпелерін анықтау қажет. Егер де екпе болмаған жағдайда тұрғылықты мекенжайы бойынша емдеу профилактика мекемесіне барып осы екпені алу керек. Қызылшаға қарсы вакцина 1 жаста және 6 жаста 2 рет егіледі. Желтоқсан айынан бері облыста 10 адам қызылша жұқтырған, оның біреуі ересек. 9-ы 14 жасқа дейінгі бала, 6-ы әлі 1 жасқа толмағандықтан екпе алмаған. 2 баланың екпесі денсаулығына байланысты кейінге шегерілген. Бір жағдайда ғана ата-анасы вакцинациядан бас тартқан. Міндетті түрде осы қызылшаның алғашқы симптомдары пайда болған жағдайда бұл жоғары температура, көздің қызаруы, конъюнктивит деп атаймыз. Және де бөртпе шығу симптомдары болған жағдайда дереу үйге медициналық қызметке шақыру қажет. Қызылша вирусы ағзаға тыныс жолдары арқылы еніп, кілегейлі қабатында көбейеді. Одан кейін қан арқылы тарап, ішкі ағзаларды зақымдайды. Дерт асқынып, дұрыс ем көрсетілмеген жағдайда адам өліп кетуі мүмкін. Кішкентай балалар ауруды жеңіл қабылдайды. Қызылшамен бала күнінде ауырғандарда дертке қарсы иммунитет қалыптасады. Ол адам екінші қайтара бұл вирусты жұқтырмайды. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік.